бүйрек ауруының бастапқа үш белгісі бүйрек ауруын білдіре бермейтін ағза сондықтан бүйректің ауруға шалдыққанын кейде өте кеш байқап жатамыз шыдамды мүше болғансын ешқандай белгі бермей жүре беруі мүмкін бірақ бір күні бірақ жарылуы ғажап емес шетел дәрігерлердің айтуынша бүйрек ауруын күні бұрын байқауға анықтауға болады сол белгілермен кейін дәрігерге қаралып көресіз бүйрек ауруының бастапқы мынадай үш белгісі бар терінің сезімталдығы нашарлайды яғни тері құрғап қышуы мүмкін бүйрек ағзаға түскен тағамды дұрыс өңдей алмай содан денеде фосфор көбейіп кетеді терінің құрғауы содан басталады сондай ақ ішек пен бауыр жұмысы да нашарласа терінің сезімталдығы азаяды қан аздық пен анемия әлсіздік ұйқы қанбау ұйқы келмеу тез ентігу мұның бәрі қан белгісі бүйректің жұмысы нашарласа эритропоотин атты гормонның бөлінуі де нашарлайды ал бұл гормон эритроцит қанның қызыл бөлшегі бөлуге тікелей қатысады диастоликалық қысымның өзгеруі яғни төменгі қысым көрсеткіштің өзгеруі бүйрек қан тамырлары дұрыс жұмыс істей алмай жатыр деген сөз төменгі қысымның көрсеткіші жоғарылап кетсе адам бүйрек қан қысымына шалдығуы мүмкін денсаулығыңыз мықты болсын